Бетперде саудасы қызып тұр. Қытайда тараған вирусқа қарсы сақтық шараларын қазақстандықтарда қолға алуда. Дәріханаларда медициналық маска тапшы. Алысқа бармай-ақ облыс орталығының өзінде шөп арасының ине іздегеннің кері. Қаладағы дәріханалардан медициналық маска табу қиын. Көпшілігінде бетперде мүлдем болмай шықты. Но в последнее время, где-то с неделю, они закончились. Соңғы аптада бетперделер мүлдем дәріханада жоқ. Адамдар күн сайын келіп сұрайды, таусылып қалды. Бұл Қытайда коронавирус ауруы өршіп кеткеннен кейінгі құбылыс. Мирусар 2 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі облысты маскамен қамтамасыз етіп отырған жалғыз мекеме. Жұқпал індет тарағалы бетперде іздеген жұрт көп. Дәріхана маңында сенше соғысып жүр. Алайда бүгінгі күні медициналық маска тапшы. Көпшілік осылай деп шағым айтуда. Дәл қазір біз облысымызда маска шығаратын кәсіпорынның біріндеміз. Бұл жерде тек маска ауруханаға жөнелтіледі. Елімізде 5 бірдей ірі кәсіпорын бола тұра, дәріханалар неліктен халықты қамтамасыз ете алмай отыр? Кәсіпорын директоры Марат Махановтың айтуынша, жаңа жыл алдында құрылғы істен шыққан. Қытай еліне тапсырыс бергенімен, коронавирусқа байланысты әлі күнге дейін алмапты. Сондықтан өндіріс тоқтатылды. Бүгінгі күні тек медициналық мекемелерді қамтамасыз етуге қауқарлы. Кәсіпорын күніне 5000 масканы шығарады. Біздің оборудованиеміз неге Курчатов қаласында, сонда біз маска тігеміз. Сол оборудование біз қазір істемейді. Неге десеңіз, сол жаңа жылдың алдында сынып қалған. Оған запчастарды Қытайдан алу керек. Қытайлар қазір істемейді. Сол енді сол оборудование қазір тұр. Маскаларды қолмен тігеміз. Шайна машинкаларымен. Халықтың сұранысы көп, маскалар аз. Бәрібір жетпейді. Қазақстанда бетперде тігетін матаны да шетелден алады. Мақта өсіретін елде отырып, мата жоқ деудің өзі ұят. Қаладағы дәріханаларға бетперде негізінен Алматыдан әкелінеді. Бірақ олардың шикізаты таусылған. Енді облыстық тауарлар мен қызметтер сапасы қауіпсіздігін бақылау департаменті мәселені шешу үшін Алматы және Павлодар кәсіпорындарына бірлесіп жұмыс істеуді ұсынады. Почему такая критическая ситуация с масками? Бұндай жағда, яғни маскалардың жетіспеушілігі тек Павлодар өңірінде ғана емес. Тұрғындар тұмау ауруларынан сақтану үшін бетпердені алдын-ала көптеп сатып алуда. Мен өзім дәріханада адамдар қорап-қораппен сатып алғанына куә болдым. Аймақта 335 дәріхана бар. Өткен айдағы есеп бойынша қоймаларда 200 мыңға жуық бетперде болған. Сала мамандары тұмау ауруларының қазіргі кезде дендеп тарағаны да масканың өтімді болуына әсер етіп тұр дейді. Айыл Мұрахмұжанова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.